Елімізде 2 миллионнан астам адам 25 айлық есептік көрсеткіштен төмен жала қалады. Бұл дегеніміз шамамен 63 мың тенге. Осыған орай еңбекақысы төмен жұмысшылардың салық жүктемесін азайту көзделіп отыр. Бүгін сенат отырысында депутаттар жаңа жобаның барысымен танысып, қызметкерлердің әлеуметтік жағдайын көтеру жолдарын қарастырды. Ұлттық экономика министрінің бірінші орынбасары Руслан Дәленовтің айтуынша, салықтың төмендеу арқылы шамамен 29 миллиард тенге жалақының артуына жұмсалады. Алайда қазір базалық лауазымдық жалақының мөлшері көпшіліктің көңілін көншітпейді. Депутаттар түйткілді жайтты мейлінше тез әрі оңтайлы шешу қажет деді. Сегодня я с ответственностью заявляю. Азаматтық қызметшілер арасында ешкімде жалақының ең төменгі мөлшерінен аз алмайды. Егер мұндай жағдай тіркелсе, әрбір қызметкердің мәселесін жеке қарауға дайынмын. Көпшілік негізі лауазымды қызметақының мөлшері тым аз екендігіне наразы. Бұл еліміздің экономикалық ахуалына тікелей байланысты. Бүгінде азаматтық қызметшілердің еңбекақы төлеу қоры шамамен 1 200 миллиард теңгені құрайды. Жалақы мөлшерін ұлғайту үшін бұл көрсеткіш 2 есеге, тіпті 3 есеге өсуі тиіс.